Жаңалықтарымызды бастаймыз. Бүгін бір мезетте республиканың барлық аймағында ассамблеяның 20 жылдығына орай іс-шаралар өткізілді. Соның бірі біздің қаламызда орналасқан Балуан Шолақ атындағы стадиондағы спорт кешенінде өткен салтанат. Ассамблея ізгілік пен келісім символы тақырыбында қамтыған шараға өңірдегі барлық мәдени этно бірлестіктердің өкілдері қатысты. Толығырақ келесі бейнесіктен көресіздер. Қазақ хандығының құрылғанына 550 жыл, ата заңымыз бен ассамблеяның 20 жылдық және заңғар жазушы Абай мен Шоқанның торқауы тойына арналған салтанат шымылдығы түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің өнерімен ашылды. Елбасының жарлығыменен Қазақстан халқы ассамблеясының ресми ашылуы барлық жерде Қазақстанның барлық облыстарында, барлық қалаларында, барлық аудандарында бастау алып отыр. Күні кеше ғана өздеріңіз куә болғандай болмаса мына бұқаралық ақпарат құралдарынан көргендей осы Қазақстан ассамблеясының арналған 20 игі іс республика эстафетасы біздің қасиетті Түркістанымызда Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің алдында бастау алғанына өздеріңіз куә болдыңыздар. Бұл әрине бізге өте үлкен мерей, үлкен қуаныш деп санаймын. Сондықтан да мінекей осындай Түркістан қаласында 46-дан астам ұлт өкілдері неге деген Түркістанда осындай басталғанына шын айтсам бұл тарихи оқиға болған жағдай бар. Республикалық деңгейде ұйымдастырылған флешмоб сайысы жастардың белсенділігін арттырды. Одан өзге әртүрлі қоғамдық бірлестік өкілдері де шарадан табылды. Атап айтар болсақ, славян, өзбек, орыс, түрік, татар мәдени орталықтардың ұлттық киімдегі белсенділері зор. Барлығының мақсаты ортақ, ынтымақ пен бірліктің туын жоғары көтеру. Президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы қай кезде болсын өзінің ұшқыр өрнегімен, идеологиясымен таңғалдырып келген, бүкіл әлемді таңғалдырып келген. Өздеріңіз білесіздер, Астана қаласының салуы, ассамблеяның құрылуы, кешегі кризис кезінде ұлттық қорды құрып, соның маңыздылығын білдіруі осының бәрі біздің президентіміздің үлкен мойындығына алып келеді. Мынау осыдан 20 жыл бұрын осы ассамблея құрылған кезде көптеген скептиктер, көптеген шетелдердің мамандары бұл не деген ассамблея, қалай осыншама халықты басын біріктіруге болады, бұл Қазақстан бірінші егемен қалған жылдары бұлар бөлініп Қазақстан жер бетінен жоқ болып кетеді деп айтқан болатын. Бірақ міне біздің елбасының айтқаны дәл келіп, қазіргі таңда Қазақстан ынтымағы мен бірлігі жарасқан ең мықты мемлекеттің біріне айналды. Жоғары және орта арнаулы оқу орындарының студенттері тартылған шарада қала әкімінің құттықтау сөзі тыңдалды. Қатар келген бірнеше тойдың ырысы мен ынтымағы жараса түсуіне сеп болар тілектер айтылды. Ақмарал Ғаниқызы, Фарух Абылаев, Тұран, Түркістан.